сәлеметсіздер құрметті бауырластар өткенде ә, батыр бағушы айтып еді еркінбек мына сізге специально арнайы мынандай не жасап беру керек екен мынау былай жақын болғанда көрінбей қалады да пока қоспай тұра тұр иә жаратылыстың басталуы үшінші тарауда ә, жазылған жаңағы ә, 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 мариямнан ұл туады осыны оның атын имануэл иса бізбен бірге деген ат қоямыз деп бүгінгі а, жаңа жаңағы ол имануэлдің дүниеге келу жайлы уәде ишая пайғамбар арқылы а, құдай а, бізге өзінің берген уәдесін жеткізіп отыр тек қана ишая пайғамбар емес закария миха пайғамбар бүкіл пайғамбарлардың жазбаларында исаның келуі туралы жазылады жақында осы үш апта бұрын ә, бір түс көрдім ө, сол түсте бір бір түсініксіз жерде жүрмін өзімде и бір өртеніп кетіпті бір ө, бір үй ма бір жер сол өртеніп кеткен жерде жүр бір тақтайдың астын бүйтіп көтеріп бүйтіп қасам, бір кішкентай сәби қуанып маған қарап тұр оның көзі әлі күнге дейін көз алдымдашы. о осы түс и оянып кеттім уже таң атыпты оянып кеттім да не бұл не түс осы дүниедегі қазіргі өртеніп жатыр ғой осы дүние күйіп жатса да құдайдың ұлы иса масих ол әрбір адамның жүрегінде өзі ә, сол қайтадан өзі қалай туылған болса біздерді де солай туылдырып алып жатыр иә сондай қат осындай осы заманда қазіргі заманда ә, ал біздің біздің өміріміз біздер иса масіқпен бірге иса Масық біздің жүрегімізде қайта туылдырып алды ғой өз өзін иә бізде иса масық өмір сүреді бізде имануэл иә негізінде осы киелі кітапда бір атақты бағушы джон Стот деген үлкен бір адам айтқан екен келі кітап дейді патша қолындағы биліктің аса таяғы іспетті дейді сол арқылы иса масық өзінің қаумын басқарады мына киелі кітап арқылы құдай бізді басқарады осы сөз арқылы егер біз осы сөзге бағым басақ, осы сөзге мойынсұнбасақ иә біз онда құдайдан алшақпыз біз. біз осы құдайдың сөзіне мойынсынуымыз керек біз, біз құдайдың е, таңдап алған халқы мен балаларымыз иә имануэл иә қазір мен ә ашып оқысам ишая пайғамбар жетінші тарау барлықтарымыз ашайық иә ишая пайғамбар жетінші тарау он төртінші аят он төрт он ендеше тәңір иенің өзі сендерге осыны істейтіндігін дәлелдейтін кереметті жасайды біліп алыңдар пәк қыз құрсақ көтеріп ұл туады оған имануэл яғни құдай бізбен бірге деген ат қояды нәресте есейіп жаманнан бас тартып жақсыны таңдай білетін жасқа келгенде шетін тамағы тек айран мен бал болады себебі бала ер жетіп жаманнан көрі жақсыны таңдай білетін жасқа келместен бұрын ақ сені соншама қатты қорқытқан әлі әлгі екі патшаның елдері ойрандалады дейді иә сол кезде сол кезде жаңа яхуда елініңде зияқтың немересі жотамның ұлы ахас патшалық құрып жатқан кезде жаңағы ә, басқа халықтар ә, жаңағы арама патшасы ресей мен солтүстік Исраил бірге қосылып ә, алып қарсы қарсы соғысатын болады сол кезде олар қарсы соғысқан кезде олар олар жеңіліс табады содан олар тағы да қол жинап кеп, тағы ә, да қарсы шықпақ болады сонда осы өзінің адам жіберіп ахас патшаға айтады аспанның ең биігінде болсын иә былай айтады мына да, қазір жаратқан ие ахас патшаға тағы бір хабар жіберіп осыны істейтіндігімді саған дәлелдеуім үшін меннен құдайың жаратқан еден бір керемет жасауымды сұра бұл керемет жердің терең тұңғиығынан немесе аспанның қиыр шетінен болса да сұрай бер деп бұйырады бұл жерде жердің терең тұңғиығынан деген сөз көрде болса да сұра деген мағынаны білдіреді екенші құдай бізге сондай өзің өзінің ә, жаңағыдай сенімді тұруымызды қалайды екен иә ә, бірақ ахаз патша оған мен жаратқан ен еркінсіп сынамаймын деп сұрамай қояды иә бірақ оған айтып пайғамбарын жіберіп тұрса да ол сұрамайды сол кезде і жаңағы пайғамбар арқылы пәк қыз туралы иммануэл. иммануэл ол құдай бізбен бірге құдай бізге жар құдай маған жар кім сенеді құдай мен бізбен бірге екеніне құдай маған жар екеніне өзімізге айтайықшы құдай маған жар ол менімен бірге сол үшін ол келіп отыр иә ол ол ә, осыдан ә, қазір айтам ә, жаңағы біздің заманымызға дейінгі 740 жыл бұрын жеті біздің заманымызға дейін жеті пайғамбардың аузымен айтып кеткен ол иә осы дүниенің иә біздің істеген күнәміздің азабын тарту үшін келді ол жай келген жоқ азабын тарту үшін ә? сол үшін туылады ол алдын ала солай айтылған ә? сөйтіп ол құдай өзінің тыныштығы мен амандығын бізге беру үшін келіп отыр осы жерде ә, пәк қыз білесіздер иә мәриям ол пәк қыз иә негізінде ә, қыз деген мағына қыз деген мағына еврей тілінде алғанда ә, алма деген сөз екен қазақшада алма екен оның мағынасы әлі де жаңағыдай пәк деген сөзді білдіреді әлі де тұрмысқа шықпаған жаңағы әйел деп жазылған екенші әлі де ол иса мәсіқті дүниеге осы әлемге келмі, келгенге дейін ол пәк болды иә пәк қыз мариям ұл туады оны иманл құдай бізбен бірге деп ат қоясың деді осы нәресте осы нәресте біз үшін мен үшін бүкіл халық үшін келді біз кейде құдайдан ойлаймыз сұраймыз бір үлкен бір басқа бір әлемді басқа бірақ та құдай бізге қарапайым нәрсені көрсетіп тұр иә біз адам түсінігінен басқа иә сізді мен мысалы алты ә, ә, жаңа исаға сенгеннен кейін алты айдан кейін осы ке кітапты оқып жатырмын оқып жатырмын бір қайталап оқып шықтым екі айтаталап шықтым ол кезде бұндай үлкен емес ана кішірегі болды ғой оқи бересің айландырып сод бір уақыттан кейін мына мынау кітап деген не бұл кітап мынау сказка ғой бұл немене маған сказканы берген деп оқымаймын мен тіп итеріп сөйтіп ыыы жаңағыдай сөйткемн бірақ құдай бір кезде бөлісті мен ыыы ұйықтап жатып түс көргім, түсімде мен мен өзім жатырмын бірақ мен тұрмын өзіме қарап былай қарап тұрмын бірақ ә, ана ә, бірақ мен күліп жатырмын тырқылдап алты жастағы бала нәресте жүрегімде қуанып ы шаттанып қуанып жатыр екенші ше неге ә, ә, мен түсінбедім өзім тұрмын бірақ жатырмын бірақ кішкентай бала күліп жатыр Ө көзімді ашып жіберсем оянып кетсем күліп жатырмын жаңағы ғал алты айлық бала сияқты тырқылдап ше мынау қандай нәрсе шығам әлем өзгеріп кеткен Бо, түк әлем адамдарға қараймын сүйіспеншілік и бәріне жылаймын отырып алып барамын мәй құдай сені сүйеді деп айтамын басқа не десем екен деп қарап осындай иә өмірің бір күнде бір сәтте өзгереді сондай туылу бізге алып келген осы иса мәсіқтің керемет осы жолдары бұл керемет иса мәсіқтің дүние келгені керемет иә ол керемет біз қуануымыз керек біз шаттануымыз керек ол келу кел, келгендегі мақсаты оның мен оны ары қарай айтпай ақ қояйын келесі жолы жиырма төр төртінде рахат бағушы ары қарай жалғастырады иә сондықтан қазір ә? пәк қыз айтқан ә, елизабетпен кездескендегі екеуінің әңгімесін оқысақ иә оның алдында руслан бағушы айтты ғой жақия пайғамбардың келуі ол ғибадатханада қалай кездесті ол, ол, ол сонда жақияның өміріндеші мына қарасаңшы бүйтіп қарасаң ол сол үшін ғана келді о ба, ба, жаңағы шегіртке мен бал жеді дейді иә оның миссиясы сол ғана болды ол оныкі өте ол исаның келуін дайындады Өтте қысқа уақытта оның иә ол ө, біз сияқты жаңандай, өмір сүрген жоқ біз сияқты иә yeah. ол, ол бәрін жаңағы құдайға жаңағы иса мәсіқтің келуіне ол жол дайындады сендерді иә да, мен деді оның дейді оның а, ба, аяқ киімінің бауын алып беруге тұрмаймын аяқ киімінің бауын ол сендерді келгенде дейді бидайын ұшырған ыыы иә қауызын қа, ұшыратын ә, жаңағы диқанға ұқсайды иә ол диқанға ұқсайды ә, ол ол сендерді киіл және отпен чомылдырады. бізді отпен ол чомылдыр, құдай чомылдырған. иә ол оның терең мағынасы бар иә оның үлкен ұлы күші құдіреті біздің бойымызда бізде біз біз. иса мәсық бізді сондай кереметтей осы өзінің ә, алдында иә бізге керемет істеді құдай бізге керемет жасады құдай бізге керемет жасады иә қазір біз елизабет пен мариямның құдайды мадақтауын оқиық, иә отыз тоғызыншы жылдан бастап иә елу бесінші ә, аятқа дейін лұқа хабар бірінші тарау иә сол күндері мариям жолға жиналып яхуда яқы, руының таулы өңіріндегі бір қалаға жедел жүріп кетті сонда ол закарияның үйіне түсіп елизабетпен амандасты елизавет мариямның берген сәлемін естігенде ішіндегі нәрестесі тыпырлап кетті елизабет киелі рухқа кенеліп қатты дауыстап былай деді құдай әйелдердің арасында сені жарылқаған Құрсағындағы нәрестені де жарылқаған иеміздің шешесі маған келетінде мен соншама кім едім көрдің бе сәлем берген дауысын құлағыма жеткенде ішімдегі балам қуанып тыпырлап қоя берді жаратқан иеге сенген сен бақыттысың оның саған айтқаны жүзеге аспақ Амин Ош жерде жазылғаншы міне еміздің шешесі маған келетіндей соншама мен кіммін сондай сіздерде болды ма болды ма сондай бір кезең өнен өттіз ба мә ма, маған сондай қой, мен кіммін вообще құдай өзі маған келіп менің жүрегіме соншалықты иә қаншалықты иә құдайдың мейірімі қаншалықты рақымы оның шы? біз айтсақ оған тұрмаймыз бірақ тұрады екенбіз бір иә оны исаның төгілген қан арқылы бізді ұлы өзінің күшіне құдіретіне керемет өміріне шақырып отыр иә і көрдің бе сәлем берген даусың құлағыма жеткендегі ішімдегі балам қуанып тыпырлап қоя берді Кел рухқа кенелген иә ол иә келеді жаңағ елизабетке келеді де мариям ақылдасады періштемен сөйлескеннен кейін айтады ғой сенің туысқан әпкең елизабет жүкті бола жүкті деп оған айтады ескертеді сол кезде ол жаңағы мариям осы апайына барады сол кезде мариямның сәлем берген дауысын естігенде оның ішіндегі баласы бір, бір аудармада былай деп жазылған екен секіріп қуанып кетті деп жазған екен бір де? ол қуанышынан ішіндегі бала тыпырлап секіріп қуанып кетті Еміздің дауысын естіген кезде иә ол кел рухтың қатысуы керемет иә оның сонда мариям былай деді жан дүнием емді мадақтайды құтқарушым құдайға қуанады күңінің қарапайым жағдайына құдай рақыммен назар аударады күллі ұрпақтар мені бұдан былай құдай жарылқаған жан деп айтады есімі киелі құдіретті құдай маған керемет ұлы істер жасайды рақымы өзін қастерлеушілердің ұрпағынан ұрпағына жалғасады ол қолының құдіретін танытып асқақ ниеттілерді шашыратады билік иелерін тақтан құлатып атақсыздарды жоғарлатады ашыққандарды игілікке кенелтіп байларды құр қол қайтарып қуады тәңір өз қайырымын ескеріп қызметшісі Исраилді қамқорлайды ежелгі ата бабаларымызға ыбырайым мен оның ұрпақтарына құдай осылай айтқан болатында. да сол уәде бүгін орындалып жатыр сол уәде бүгін бізге келіп ватыр иә сол уәдеге қаншама осы қазақтың балалары ә... шақырылып жатыр сол уәдені иә сол уәде орындалады әрбір адамның өмірінде себебі ол құдай бізді соттауға емес құтқаруға келді иә құтқаруға келді осы нәресте иса біз үшін қаншама мысалы біз ауырып қалсақ ол сауықтырады ақшамыз қаражатымыз жоқ болса мінәжат етсек табылады иә ренжісек ренішімізді басады иә жыласақ көзіміздің жасын сүртеді иә ол бәрін бізге қазір істеп біз болған иә сондықтан бізге тек қана шаттанып қуанып құдай иеміздің алдында ә, әрдайым ән шырқайық мен қазір осы ә, бүгін мен айтып едім бүгін ә, көбірек мадақтап көбірек құдайдың даусын естіп билеп шаттанып құдайдың алдына келейікші келесі аптада біз ә, тағы да жалғасады осы иса мәсықтің туылу мерекесі осы уақытта біз тағы осы ө, исаның туылуы туралы айтамыз тағы да иә иса кереметтей бізге жол дайындады кереметтей бізді аспанға жол дайындады тіпті бізді оң жағына отырғызып қойды иә біз кім өзін біледі иса мәсіқ менің ә, мен иса Мәсіқнің оң жағындамын деп себебі киелі кітап айтады отыр менің оң жағымда сенің барлық жауларыңның бәрін жеңіп бергенімше иә ол бізді өзінің қасына отырғызып қойған кейде біз ойлаймыз ә, өзіміз күресіп кетеміз адамдармен күресіп кетеміз иә бірақ біз үшін құдай күреседі бізге тек қана оған мойын сынып, оның алдына келіп ә, ішкі ойларымыздан тазаруды ішкі ә, жаман жаңа әдеттерімізден арылуға ол қазір біздің тазартып күнде күнде бізді жаңартып жатыр иә иса ол ізгі құдай иә жан дүнием емді мадақтайды құтқарушым құдайға қуанады күңінің қарапайым жағдайына құдай рахыммен назар аударады күллі ұрпақтар мені бұдан былай құдай жарылқаған жан деп айтады аумин бауырластар бұл осы осы сөз біздің жүрегімізде айтылады егер біз осыны мұқият қойып оқитын болсақ біз соғын соған айналамыз жан дүниеміз жан дүниеміз емізді мадақтап әрдайым иә біз ә, осы құдайдың сөзіне кенеліп құдайдың сөзімен бірге жүруге ол жетелейді иә келі рухқа кенелу келі рухпен жүру ол исаға толу исаға толу деген сөзі ол құдайдың сөзіне толып алу құдайдың сөзімен жүру иә мен қазір айгүл біз мадақтасақ иә yeah? құдай еміз сіздерге жар болсын